Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы цикл операторы, тақырып жоспары, фо-цикл операторы, дуайл операторы, бриг және континью белгілері мен операторлары. Цикл операторлары бірінші рет қайталанатын есептеулерді орындау үшін қажет. Кез келген цикл сол цикл тұлғасынан, яғни қайталанатын операторлар тізбегінен, бастапқы мәндерді тағайындаудан, цикл параметрлерін өзгертуден және циклды қайталау шартын тексеруден тұрады. Циклдың бір рет орындалуы итерация деп аталады. Шартты тексеру әрбір итерация сайын цикл тұлғасына дейін немесе цикл тұлғасынан соң атқарылады. Олардың айырмашылығы соңғы шартты цикл кем дегенде бір рет орындалады да, содан кейін барып циклды қайталау шарты тексеріледі. Ал алғы шартты циклде оны қайталау шарты цикл тұлғасынан бұрын тексеріледі, сондықтан кейде ол бір ретте орындалмай қалмауы мүмкін. Цикл түрлері арифметикалық. Әдетте алдын ала белгілі сан рет қайталанады. Мысал ретінде спортшы 10 айналымды жүгіруі қажет, 15 санның қосындысын табыңыз. Екінші ол итерациялық. Әдетте қайталану саны алдын ала белгісіз. Оған мысал ретінде спортшы шаршағанға дейін жүгіруі керек, немесе соманы көрсетілген дәлдікпен табу. Қалай болғанда да циклды басқаруда цикл параметрі, немесе басқару айнымалысы деп аталатын белгілі бір мән орындайды. Ол әдетте цикл денесінде өзгереді және циклдың жұмысын аяқтауға мүмкіндік береді. Циклды орындау кезеңдері циклды дайындау. Бұл кезеңде циклдың логикалық схемасына тікелей қатысы жоқ, бірақ циклды дұрыс орындауға мүмкіндік беретін әрекеттер кірер алдында бір рет орындалады. Циклге кіру нүктесі цикл денесінің бірінші операторын басқару моменті, итерация, яғни цикл денесінің кезекті орындалуы. Шартты тексеру нүктесі жаңа итерация жасау немесе циклдан кейінгі операторға өту туралы шешім қабылданған жағдайды тексеру сәті. Циклден шығу, циклдан кейін тұрған операторға басқаруды беру. Циклдың құрамдас бөліктері: дайындық, циклды басқаруға немесе орындауға қатысатын айнымалыларға бастапқы мәндерді тағайындауды қамтиды. Цикл денесі бірнеше рет қайталануы керек фрагмент, цикл параметрін өзгерту, циклдың аяқталу жағдайын тексеру. Цикл параметрінің рөлі: мұнда циклды дайындау барысында басқару айнымалысын бастапқы мәнді алады. Бірнеше рет қайталанатын цикл денесінде цикл параметрі өзгереді. Циклдың аяқталу жағдайын тексеру кезінде цикл параметр анық немесе жоқ болып табылады. Қорытынды әдетте цикл параметрі цикл денесінде өзгереді және цикл жұмысын аяқтауға мүмкіндік береді. Басқару айнымалысын таңдау есептің логикасымен анықталады. Цикл операторлар келесідей: while алғы шарттары бар цикл, do while соңғы шарттары шартты цикл, for параметрлі цикл. Мақсаты бағдарламаның еркін үзіндісін бірнеше рет қайталауды ұйымдастыру. Цикл тұлғасында мәні өзгертілетін айнымалылар цикл параметрлері болып табылады. Тұрақты қадаммен әрбір итерация сайын өзгертіліп отырылатын бүтін типтегі цикл параметрлері цикл санауыштары деп аталады. Бастапқы параметрлер мәндері айқын түрде берілмеуі де мүмкін. Олар циклге кіргенге дейін, оның ішінде мәндер өзгертілетін айнымалылардың алғашқы мәндерін беру үшін қажет. Цикл оны қайталау шарты орындалмаған кезде аяқталады. Цикл қадамының немесе жалпы циклдың аяғына жетпей доғарылатын кездері болады. Олар бриг, континью, ретурн және гоут операторлары көмегімен іске асырылады. Сырттан цикл ішіне басқаруды беру болмауы тиіс. Алғы шартты цикл while операторы орындалу саны алдын ала белгісіз болатын циклдер құру кезінде шарттары алдын ала немесе соңынан тексерілетін екі цикл түрі бар, яғни оның жазылу while шарт, өрнек және оператор. Мұнда шарт ретінде қатынастан болары кіретін шартты өрнек пайдалану мүмкін. Өрнек тип арифметикалық немесе соған келтірілетін түрде болуы тиіс. Оператор қарапайым немесе құрама болуы мүмкін. Ол құрама оператор болса, онда операторлар фигуралық жақшаға алынып жазылады. Яғни while операторының синтаксисі: while-дан кейін логикалық өрнек, фигуралық жақшаның ішінде цикл денесі орындалады.
ал оның блок схемасына келетін болсақ, яғни мына түрде ромбқа алынған логикалық өрнек жазылады. Егер де ақиқат болса, цикл денесі орындалады және параметр бірге артып өрнек текстерлер жалған болса, онда біз программадан шығып кетеміз. While оператор орындалғанда алдымен жақша ішіндегі өрнек есептеліп текстеріледі. Егер өрнек мәні ақиқат болса, немесе жалпы жағдай нөлге тең болмаса, онда оператор атқарылады. Содан соң жақшадағы өрнек тағы да есептеледі. Егер өрнек мәні жалған болса, онда while цикл операторы өз жұмысын аяқтайды. Мұнда шарт өрнек құрамына кіретін айнымалы цикл ішінде өзгеріп отырады. Программалауда жиі қолданылатын тәсілдердің бірі шексіз цикл ұйымдастырып, одан белгілі бір шарт бойынша шығу болып табылады. Ол үшін цикл басына while, true немесе while бір сөздер жазылады. While түйінді сөзінен кейінгі жақша ішіне циклде ғана қолданылатын айнымалыны сипаттауды жазып қоюға болады. Мысалы ретінде while in x тең 0 және цикл денесіне осы x-тің пайдалану аймағына қатысты операторлар жазылады. Do while операторы, яғни шартты кейін тексеретін оператор, синтаксисі do. Одан кейін фигуралық жақшаның ішіне цикл денесі while деген логикалық өрнек. Және блок схемасы мынадай. Цикл тұлғасы ретінде қарапайым немесе құрама оператор қолданылады. Жақшадағы өрнек цикл тұлғасынан кейін тексеріледі. Сондықтан do while цикл тұлғасы ең болмағанда бір рет орындалады. Цикл тұлғасынан кейін жазылған өрнек ақиқат болса, цикл тұлғасы қайтадан орындалады. Ал өрнек жалған болса, цикл аяқталады. Өрнек типі арифметикалық немесе соған келтірілетін болып есептелінеді. For цикл операторы, for операторы айнымалы ретінде берілген цикл параметрінің алғашқы соңғы мәні мен өзгеру қадамы белгілі болғанда, соған сәйкес бір немесе бірнеше операторларды қайталап орындау кезінде қолданылады. Бұл оператор параметрлі цикл операторы немесе арифметикалық цикл деп аталады. For цикл операторының жалпы жазылуы мынадай. For x тең x 0, x кіші немесе тең x-кадан, x тең x қосылған dx. Фигуралық жақшаның ішінде бірнеше оператор келтірілуі мүмкін. Мұнда x тең x 0 цикл айнымалысының бастапқы мәні, x кіші тең xk циклдың орындалу шарты, x тең x плюс dx цикл айнымалысының қадамы, x тең x 0 цикл операторы орындалады, бір рет есептеледі. x тең немесе кіші xk-дан ақиқат болса, немесе нөлге тең болмаса, цикл тұлғасы ретіндегі операторлар атқарылады. Содан соң x тең x плюс dx есептелінеді және x кіші не тең xk мәні қайта анықталады. X тең не кіші xk мәні жалған болса, немесе жалпы жағдайда ол нөлге тең болса, for операторының жұмысы аяқталады. Сонымен цикл тұлғасының келесі орындалуы немесе орындалмауы оның атқарылу алдында анықталады. Программаның орындалу тәртібін өзгерту операторлары Java тілінде программа жолдарының, яғни есептеу процесінің табиғи реттелген өзгертетін төрт оператор бар. Шартсыз көшу операторы go to, циклден шығу операторы break, циклдің келесі қадамына көшу операторы continue, функциядан кері оралу, яғни қайту операторы return. Break оператор циклдың қайталану саны аяқталмай оның ішінен сыртқа шығу үшін break оператор қолданылады. Continue операторы цикл орындалу кезінде оның атқарылып жатқан қадамы аяқталмай қалған операторларды аттап өте отырып одан шығып цикл параметрінің келесі мәніне көшу үшін continue операторы қолданылады. Яғни циклдың келесі итерациясына қадамына басынан бастап ауысу жүзеге асырылады. Сонымен бүгінгі дәріс сабағымыз осымен аяқталды. Бүгін цикл операторларын қарастырған болатынбыз. Яғни шартты алдын ала тексеретін, шартты кейін тексеретін және параметрлі цикл операторлары, сонымен қатар break және continue операторлары қарастырылды. Назарларыңызға рахмет.